Павлодарда жабайы сауда нүктелерімен заңсыз қойылған дүңгіршектерді жою шаралар жүргізілуде. Мамандардың айтуынша, жабайы сауда жайлаған орындарда қарапайым санитарлық нормаларының өз сақталмайды. Сондықтан тексеру шарасын өткізген құзырлы органдар заңға бағынбаған тұлғаларға айыппұл салып, кейбірінің жұмысын мүлдем тоқтатуға да мәжбүр. Кезекті рейдке арнамыздың тілшісі қатысып қайтты. Жаппай күрес жүргізілгенмен Павлодарда әлде жабайы сауда саттық орындарының жұмысы қызып тұр. Мамандар заңсыз саудаға әуелі халықтың өзі тосқауыл болуға жеттейді. Өйткені арнай сапа кепілдемес жоқ тауарлар адам өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Павлодар қалалық әкімдігі жанынан құрылған арнайы жұмыс тобы заңсыз қойылған дүңгіршектермен де күрес жүргізуде. Сала мамандары павильондардың көбі рұқсат етілмеген жер телімдерінде орналастырылғанын алға тартуда. Дүңгіршек иелеріне заңға қайшы әрекеттері туралы тиісті органдар тарапынан ескерту жасалынған. Ал өз еркімен жұмысын тоқтатпаған дүңгіршектер арнайы техникамен алынуда. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 105-ші бабына сәйкес жер телімдеріне дүңгіршекті заңсыз орнатқандар 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Сондай-ақ біз бұл дүңгіршектерді арнайы техникамен алып, оны айып тұрағына қоямыз. Оның иелері айыппұл мен техника жұмысының ақысын төлеген соң ғана дүңгіршекті қайта алып кете алады. Могут оплатить услуги техники и забрать эти кёски обратно к себе в собственность. Кезекті рейд барысында Павлодар қаласындағы диспетчер Манақбай автобекет аумақтарында тексеру түсіндіру шаралары жүргізілді. Сала мамандары саудагерлерді заң талаптарын бұзбауды ескертіп, оларды өз кәсібін заңдастыруға шақырды. Қуандықтан Абас, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.